қайырлы күн құрметті оқушылар мен әріптестер, басқа да көрермендер. Йога Глобус каналына қош келдіңіздер. Бүгінгі біз 8 сыныптағы география пәні бойынша сабақтарға жалғастырамыз. Бүгінгі сабақтың тақырыбы ол географиялық нысандарды және құбылыстарды модельдеу сабақтың тақырыбы. Бүгінгі сабақта қарастыратын сабақ мақсаттары ол бірінші бізде географиялық нысандардың құбылыстардың және үдерістердің модельдерін жасау арқылы олардың ерекшеліктері мен қасиеттерін түсіндіру табады. Келесі енді жалпы өткен жылғы сауатты біз қарастырамыз. Жалпы география салалары бойынша қандай саласы бар? Ол ең басап екі саласы ол бізде ол физикалық және экономикалық. Екеуінің айырмашылығы бір-бірінен физикалық география ол бізде табиғи құбылыстар мен нысандардың жер бетіне таралу заңдылықтарын зерттейтін сала. Яғни бір сөз айтқан кезінде физикалық география табиғатты зерттейді. Экономикалық география болған қарама қарсы, енді айтатын болсақ, бұл жердің қарама қарсы болғанда бұл жерде жасанды нысандар зерттейді, яғни халық пен оның шаруашылығының дамуын зерттейтін сала, яғни адамның әрекеті, оның жүргізетін шаруашылығы. Соны қарастырамыз біз. Енді екеуін зерттеу нысандарын қарастыратын болсақ, бұл жерде зерттеу нысандары бірінші бізде ол физикалық географияда ол табиғи нысандар болып табылады. Мына берілген суреттерге иконкаларға қарайтын болсақ, иә, жер, су, басқа тау тас бар, табиғат қолымен жасалған нысандар. Екінші ол бізде жасанды нысан, адам қолымен жасалған нысандар болып табылады. Бұл табиғи нысандар емес. Жақсы, енді ары қарай жәнегі бізде физикалық және экономикалық географияда берілген екеуінің айырмашылығы бір-біріне. Мысалы, физикалық географияда бізде ақпарат қандай? Ақпарат бізде тұрақты оқу ретінде, мысалы таудың биіктігі айтатын болса, оның көлемі, мысалы жатқанда өзеннің ұзындығы деген сақылды. Тағы да экономикалық географияда ақпарат тұрақсыз. Бұл жерде ақпарат тұрақсыз деген адам санына байланысты. Адам саны айтатын болса, күн сайын өзгеріп тұрады ғой, секунд сайын өзгеріп тұрады. Яғни санау жүрген одан шаруашылық әрекетіне байланысты, кірген кірістерге, яғни түскен пайданың мөлшеріне байланысты, иә, яғни табиғи ресурс қорына байланысты, яғни қанша тапты, соның барлығы, яғни адам қолымен жасаған іс әрекет ол тұрақсыз болып есептеледі. Ол ақпаратты әрдайым жаңағы статистика арқылы жаңартып отыру керек. Та келесі бізде енді географиялық зерттеу әдістеріне тоқталатын болсақ, ол бізде географиялық ақпараттар алу және өңдеу болып табылады. Соның ішінде бізде қарайтын болса, мына жерде біздегі географиялық зерттеу әдістерінде бізде мысалы мында берілген бізде көптеген әдістің түрлері бар, ол сабақта қолданылатын бізде ол жаңағы картамен жұмыс жасау, жаңағы географиялық ақпараттық жүйе деген бар, далалық зерттеу әдістері деген бар, модельдеу әдістері деген де, жаңағы статистикалық ақпараттар пайдалану, сонымен қоса басқа да ақпараттар пайдалану болып табылады, жазбаларды немесе теориялық ақпараттарды ескеру. Енді келесі бізде онда осыны қарайтын болсақ, география модельдеу әдісіне тоқталатын болсақ, мысалы мында берілген әдісте, мысалы модельдеу әдісінде бізде ол географиялық кеңістік құбылыстар мен үдерістерді сипаттайтын және түсіндіретін модельдерін құру процесі дейді. Модельдеу дегенде бір нысанның моделін жасау сабақ кезінде, иә. Оған тоқталатын болсам, мысалы біздегі берілген ақпарат бойынша, мысалы мына картада берілген мұхит ағыстары. Мұхит ағыстарының екінші бір моделін болатын болса, 3D моделін қарастыратын болсақ, бұл жерде бізде яғни ағыстың немелер берілген, бұны біз жәнегі арнайы программа арқылы 3D программа арқылы жасауға болады. Егер де енді айтатын болса, оқушының информатика пәнінен дағдылар жақсы дамыған болатын болса, яғни қызығушылығы болатын болса, бұл немен жасау оқушы қиындық тудырмайды деп ойлаймын. Яғни көптеген қазір бағдарламалар бар, соны түсіндіретін қандай бағдарламалар. Мына енді берілген нұсқа бізде берілген айтатын болсақ, бұл 3D модельдеу әдісі. Бұл әдісте яғни айтатын болсақ, дайын немесе образец қой бізде берілген, ол және PowerPoint-тың ішінде берілген және 3D модельдер деген бөлімде тұрады. Сол жерін алып арнайы салуға болады, бірақ енді ол дайын зат қой, енді бізге оны жасау керек. Жасау үшін бізге енді қандай бағдарламалар керек, соған тоқтала кетейік. мысалы қарайтын болсақ, 3D модельін құрастыруға арналған бағдарламалар, бұл жердегі айтатын болсақ, бұлар бірнеше деңгейге бөлінген. Базалық деңгейде, базалық деңгейден енді бастап үйрене бастағандар кісілерге Paint 3D, яғни бұл Microsoft бағдарламасы өте оңай қарапайым бағдарлама болып табылады. Келесі Tinkercad дейді, базалық. Одан кейін келесі орта деңгейі ZBrush деп аталады екен. Одан SketchUp. SketchUp өте ыңғайлы, және орта деңгейде әртүрлі немелер жасауға болады. Бұның бағдарламасы тегін, табуға болады интернет арқылы, яғни жұмыс жасауға өте қолайлы болып есептеледі SketchUp. Келесі Vectory. Одан Blender дейді, бұл енді кәсіби деңгейде, енді ол үшін кәсіби деңгейде болу үшін айтатын болса, жаңағы
соған байланысты компьютерде, ноутбукта соған айтатын болсақ, нем сипаттамалар сәйкеске керек, яғни мықты болу керек, более базалық орта деңгейге жаңа қарапайым ноутбуктарда жетеді, яғни солай көтер алады. Яғни блендерде, одан кейін Autodesk 3D Max, бұларға яғни айтатын болсақ, Cinema 4D бұл кәсіби деңгейде болғандықтан бұл жерде жаңағы компьютер ноутбуктың қуаттылығы жету керек, яғни оған байланысты видеокартасы, жаңағы оперативкасы дейді, соның барлығы немесе ескерілу керек. Енді базалық деңгейде, орталық деңгейде мектепте және осы бастапқыда көрсетілген программалармен жұмыс істеуге болады. Так, келесі 3D модельдеу әдісі айтатын болса, Play Marketing сервисі арқылы 2 GIS бағдарын жүктеп, өз қалаңның және әртүрлі қалалардың 3D моделін қарауға болады. Яғни бұл бойынша яғни жай көру, танысу мақсатында, иә, географияны білу мақсатында немесе вот көруге. Так, ары қарай келесі графикалық модельдеу әдісін тоқталатын болса, графикалық модельдеу әдісін бізде қарайтын болса, оларға бізде жататын сызбалар, сабақты пайдаланатын графиктер, диаграммалар және карта сызбалар болып есептеледі. Енді соған бірін тоқталатын болса, мұнда бізде берілген сызбада мұнда қарайтын болсақ, бұл бізде климатограмма деп атады. Климатограмма біз сабақта алдыңғы 90-дарда енді келесі атмосфера тауарына біз өте шығамыз. Өйткені климат белді өткен кезде осы климатограммамен танысамыз. Климатограмма дегеніміз жыл бойы жауын шашын температура екенін көрсетушін берді графикалық түрде. Сол арқылы біз не сөйлер, біз қай климаттық белдеудің климатограммасы екенін анықтай алу керек. Бізде мұнда бізде берілген, қарайтын болса, оқитын болса, мына жақта берілген бұл температуралық көрсеткіш, температуралық көрсеткішке назар аударатын болса, біз ең төменгісі ол минус 20 градус, ең жоғарғысы 30 градус екен. Жылдық жауын шашын, келесі екінші белгіде бізде жауын шашынның мөлшері көрсетілген, әр айда жауған. Мұнда берілетін болса ақпарат, ол бір жылдың ақпараты, яғни 12 айдың ақпараты беріледі. Жалпы ортасына берілген 753 дегеніміз, ол бізде бүкіл жыл бойы жапқан жауын шашын мөлшері миллиметр. Қызыл сызықпен берілген, ол және температураның графигі көрсетілген. Енді қарайтын болса, мына жерде берілген 4, 5, 6 деген нелер бойынша бізге несі ол климатты белгілер анықтау керек бізге. Мысалы қарайтын болсақ, мұнда анықтайтын болсақ, мұнда ең немесе қиындығы жоқ, айтайын десем, мұнда бізде 5 тықталды көрек, 5-те бізде қарайтын болсақ температура минус 40 дейді. Минус 40 қыста, өте суық. Жаздың температурасы қарайтын болсақ, жазда 10 градусқа дейін бармайды екен. Және де жауын шашын мөлшері өте аз, яғни бұл бізде айтатын болсақ бірден суықтық белдеуі, бұны біз жаңа арктикалық белдеуге жатқызуға болады. Мысалы айтатын болсақ, арктикалық белдеу деп айтылған 6-шы немен қарайтын болса, 6-шы белдеуде бізде қарайтын болса, жаңбыр тек қана қыс мезгілдеріне, күз мезгілдеріне жауады да, жаз мезгілдеріне жаңбыр жоқ. Яғни бұл муссонды аймақты жерлер болып есептеледі, яғни бұл қай аймақ, оны да анықтауға болады. Сол сақылды 4-ші суретте берген климатограмма анықтап көрейік, яғни температурасына назар аударыңыздар бірден табу үшін, иә. Одан кейін келесі жәнегі және 6-шы немен кеседе берілген климатограмма салыстырған болса, 4-шіде бізде температура айырмашылықты қарайтын соны ескеру керекпіз. Бұл қай аймақ екен, иә. 6-шыда және температура ауытқулары өте көп емес, бірақ 4-те ауытқулар көп, бірақ жауын шашын мөлшері өте аз екен, иә. Жылына 300-301 миллиметр, яғни бұл қай аймақ екенін анықтауға болады. Жақсы, енді арға жалғастыра келесі әдісін түрі және 3D модельді қарастырдық. Біз екіншісі графикалық модельді қарастырдық, енді имитациялық модельдеу әдісі. Бұл жерде яғни айтатын болса, имитациялық дегенде шын мәнінде нақты географиялық нысанның, яғни айтатын пішінін жоғары дәлдікпен жасау, қолдан жасау, яғни қолдан бір таудың немесе жаңа таудың айтатын болса нұсқасын жасау. Енді қарайтын болса, бұл жерде бізде берілген субдукция үдерісі, біз төменгі сыныпты, жетінші сыныпты қарастырғанбыз. Бұл жерде бізде мұхиттық материк плитасы оқтыру салдарынан бізде жанартаулар пайда болады, яғни жанартаулық аймақта бізде жер бедері пайда болады, мұхиттың астында ол науа пайда болады, су асты қазан шұңқырлары. Енді қарай келесі бізге енді жаңа жанартаудың немесе қарастыратын болса, құрылыс атайтын болса, мұнда бізде суреттер берілген және де сандар берілген. Сол сандар бойынша біз есеу керек, осы жанартаудың құрылысын атау керек бізде. Енді видеоны пауза қоя тұрып табуға болады қайсы қайсы екені. Одан келесі сайтта қазір жауаптарын танысамыз. Ол бізде қарайтын болса, жауаптар бірінші бізде
ошағы болып табылады. Екіншісі көмейі, үшіншісі бүйірлік кратер дейді, төртіншісі лава, сыртына ағып жатқан одан, бесіншісі көл, алтыншы кратері жалпы қалыптасқан. Осылай неме жанартау құрылысы атады. Енді бізге не істеу, келесі осыны шығармашылық тапсырма ретінде бізге дүниежүзінің танымал бір жанартауын зерттеп, мысалы Фудзияма жанартауына, Жапония мемлекетінде орналасқан, оның моделін қолдан жасауды жұмысты таныстыруды, яғни география орналасқан жерін картадан анықтау керек. Біз тау жүйесі қай мемлекетте орналасқан, жанартаудың пішіні қандай екен, оның фотосүреттен қараймыз іздеп, одан кратердің диаметрі мен тереңдігін, оны жәнегі интернет ақпаратты қарастырып отырып не істейміз, соның жәнегі имитация модель арқылы нысанды жасаймыз. Соңғы аттылаған жылы, яғни қасына есеміз жасап болғаннан кейін қысқаша ақпарат береміз оның нысанға байланысты. Одан жанартаудың биіктігі. Келесі, енді бүгінгі сабақ өте қысқаша, енді айта кететін болса, негіз ақпараттар, каналға қолдау білдіре кетіңіздер, каналға жазылайық, егер түсінікті болатын болса. Жақсы, назарларыңызға рахмет.